Бүгін біздің студиямызға елге белгілі тағы бір қонақ арнайы келді. Ол қонақты мен өзім таныстырайын. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші, актриса Меруерт Түсіпбаева. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Меруерт ханым, көргенімізге қуаныштымыз. Ортамызға келіп жайғасыңыз. Ортаға тұруға бола ма? Болады, сізге бәрі болады, Меруерт ханым. Қалыңыз қалай? Жақсы, өте жақсы. Таңыз қалай? Енді біз әртістер негізі таңертең ерте тұрған жек көреміз, бірақ осы арна үшін, сіздермен кездесу үшін, қауышу үшін ерте тұрдық. Рахмет, Меруерт ханым. Енді Инстаграм әлеуметтік желіңізді қарап шықтым, кеше концертте болыпсыз. Қандай концерт болып, қалай өтті концертіңіз? Концерт өте жақсы өтті. Бұл хабар арнасының жаңа жобаларының бірі, отбасылық жаңағы ауылда бір отбасылық ансамбльдер, сондай танымал адам болмаса да, бірақ осы отбасылық өнерлі адамдардың концерті болды. Ух, шіркін. Керемет, өзіңіз қандай әні орындадыңыз ол концертте? Мен бір жаңа әнімді орындадым. Керемет. Қымбатты көрермен, сұхбатымызды біз жалғастырамыз. Меруерт Түсіпбаева хабар арнасында өзің жаңа әнінің тұсауын кеспек. Ол қандай ән, қандай тақырыпта жазылды, оның барлығын алдағы уақытта егжей-тегжейлі тоқталып айтып өтеміз. Ал сұхбатымызды диванға өтіп жалғастырайық. Рахмет, аға. Қай жерге отырайын? Жоғарышыңыз, ал Меруерт ханым, енді жаңа айтып өттім ғой, Инстаграм әлеуметтік желіңіздің барлығын шолу жасап өттім, тоқталдым, көрдім, зерттедім. Сонда енді сіздің тыңдармандарыңыздың пікірі көбінде айтыпты, сізді сағындық, қашан жаңа әніңіз шығады деген тақырыпта жазылуда. Көп, бардымсыз, жүздеге мыңдаған. Енді халықты қуантуға келдіңіз, қандай ән жаздыңыз? Бұл жаңа ән негізі сөзі баяғыдан бері жазылып еді, өзімнің ағам ақын Ержан Түсіпбаев. Сол жігітке ағама айту едім жаңаға бір мағыналы ән болсыншы деп. Енді менің бір тал балам біраз уақыт бойы Европада өмір сұрып магистратураны аяқтап келді ғой. Сол кезде енді екеміздің ортамызда қанша миллион километрлар, қанша мемлекеттер, мен Қазақстанда, ол бала Европада. Содан кейде бір көңіліне бір кішкентай мұң түсіп қалғанда мен айтатымын, ештен етпейді деп. Жаңа енді жазады ғой ма, мама осылай болды деген сияқты енді. Ана мен баланың ортасындағы әңгіме ғой, сол кезде мен, нече страшного, ештен етпейді. Емен сол сөзді бір осы екі жылдың үшінде көп айтқан екемді, ештен етпейді, түк болмайды, ештен етпейді, түк те болмайды, ештен етпейді деп балама көп жазған екемінді. Ең көп жазған сөзім балама сол, өйткені енді басқа шетелде жүрген жас балаға басқа не айтасың? Ой, жарайды, енді, ой, жарайды, енді, деп, оны... Жаңа бір енді кішкентай ғана мәселе болса да, маған хат жазғанда мен оған айтам, ештен етпейді балам. Қолдау көрсетесіз ғой әлтай. Да, ничего страшного, ештен етпейді, түк етпейді, ештен етпейді. Ол менің осы екі жылдың ішінде балам шетелде болған уақытта көп қолданған сөзім екен. Сонымен сол ақын ағам айттым да, осы ештен етпейді деп бір ән жазайықшы. Түк етпейді, ештен етпейді. Не болса да өмірің бағалы болды осы. Бұл көктемің сені тастап кетпейді. Бұл күндеріңе еш нәрседе жетпейді. Абайсызда жүрегіңді мұң басса, ештеңе де етпейді. Түк етпейді, түк. Керемет. Бәрі көріпсіңші, позитивті түрде бір. Да, мотивация. Меруерт ханым, енді бұл әніңіз осы бірнеше күн болды, қателеспесіме, YouTube арнаңызға жүктедіңіз, Инстаграмға да жүктеп үлгеріпсіз. Сонда енді пікірлердің барлығында шолып жасап шықтым арай. Сонда мотивацияға толы ән екен. Меруерт ханым, сізге көп рахмет, шабыт алдым. Расымен де мұңайып тұр едім, бұл әнді тыңдағаннан кейін, мәтініне зейін салғаннан кейін барып, шабытым қайта оянды деп жатыр. Өзіңіз бұл әннен шабыт алдыңыз ба? Енді айттым ғой, жаңа бұл менің тікелей өмірімен байланысты болғандықтан осындай ән туды. Әнін Ержан Нұрхасен деген бауырымыз 25 жыл, 30 жылдай Америкада тұрады. Сол сөзі жазылғаннан кейін негізі мен көп адамға қолқа салдым. Сөзі бірінші жазылды, сосын мен осы сөзге ән жазып беріштеп, Шаба әден құл, Шамшы Қалдаяқовтың Айсылы деген немересі бар. Сондай адамдарға барлығына қолқа салдым. Бірақ енді сәті осылай болды, үш жыл ба, екі жыл ма, осындай. Әйтеуір, ізденіс, ізденіс. Енді осындай ән болды енді, в итоге.
Керемет. Мирет ханым, бізге тікелей эфирімізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдасақ, қайырлы таң, сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң, саламатсыздар ма? Мирет ханымды осындай сахнадан көргеніме қуаныштымын. Көптен бері көрінбей кетті, дауысына сағынып қалдық. Бала кезден тыңдап өскен сүйікті әншілерім бір еді. Сол тағы да дауысын естісем бе деп қолқа салсам ба деп тұр едім. Түсінікті? Бір ән орындап берсе жақсы. Бір ән орындап берсе жақсы. Иә, әрине, қазір қимай сені барамын деген бір жақсы. Ол анау рахмет сауалыңызға, көп рахмет. Рахмет сізге, қайырлы таң, күніңіз сәтті өтсін. Ол анау біреу маған қазір қимай сені барамынды орында десе, менде кішкене аллергический реакция басталады. Неге? Енді не себептен? Қалжың ғой енді. Қалжың. Не себептен деп сіз күшті сұрақ қалдым ғой, иә. Ол қалжың ғой, таңертеңгі қалжың. Ол менің сүйіктәнім, өзімнің паспортым. Әрине, оны орындауға әр заманда дайынмын, бірақ бүгін енді басқан ғой. Әлде төрт ән орындауға бола ма? Енді сізге қанша ән орындасаңыз жарасын, бірақ келе бер уақыт шектеліп, жаңа енді көрерменіміз айтып өтті ғой бізде. Қимай сені барамын әні өте керемет, сіз айтып өттіңіз визиткам деп. Енді әлеу желіні ақтарып қарадым, енді сіз келеді дегеннен кейін барлығын егжей-тегжей зерттедік, қарадық, сараладық. Сонда енді көрерменнің көбі, тыңдармандарыңыз пікір білдіруде. Бұл ән, осы әнмен өстік, әлі де құлағымызда. Тіпті қазір жастар қауым осы әнге кавер нұсқада, әндер жазуда. Енді TikTok платформасында да көптеген трендтерге бұл әніңіз түсірілуде. Осы орайда сіздің пікіріңізді білгім келіп отыр. Бұнда каверлерге қарсы емес пе? Сізден рұқсатын сұрайды ма олар? Қарсы емеспін. Өйткені ол ән деген енді менімен ғана тоқтап қалмау керек қой. Ол ән көбірек насихатталып, көбірек сіз айтсаңыз, ана кісі айтса, мына кісі айтса, жастар айтса, орыс айтса, қазақ айтса, басқа ұлттың өкілі айтса, ол дегенің әннің көрерменнің құлағына жеткені. Ең бірінші мен орындаушысы болғандықтан, ол бәрібір де менің әнім болып қалды. Әлбетте, сөзсіз сіздің дауысыңызбен, сіздің подачаңызбен біздің есімізде қалып қойған. Сөздің ашығы, біз енді жас буын, сіздің әніңізбен өстік, есімізде әлі күнге дейін. Және енді өзіңізде бір әңгімеге тартқым келіп отыр, арай бізде бүгін күн сауалы. Күн сауалын, иә. Бүгінгі күн сауалы, жасаған жақсылығыңыз өзіңізге қайтты ма? Осы сауалға қалай жауап берер едіңіз? Жақсылықты жасаған кезде ойбай мынау маған қайтсын деп жасамайды ғой адам ешқашан. Менің ең ғана өмір, енді мен мақтанып айтқым келмейді, иә, жасаймын, жасап жатырмын, біреуін айтып, біреуін айтпай жасап жатырмын жақсылықты. Бірақ мен осы жақсылық жасағанда баламның алдынан жақсы адам шықсын деп тіледім Құдайдан. Және де шүкір. Айттым ғой, жаңа Европада оқыған кезде балам түгелдей бар документін бірақ жоғалтқан бір уақытта. Сол кезде мен мына жақта қиналдым, балам ана жақта солай қатты жаңағы ештеңе етпейді деп енді кішкене нетіп қолдадық. Бірақ бір күні сол өзі шетелдік тауып алып, Казахи деген бір неге тіркеліп Европе, сөйтіп балама документін үш күннен кейін әкеп берген ғой. Ішінде ештеңе, еш жаңағы сыртындағы картхол қымбат деді. Бізде енді Қазақстанда тауып алса, ішіндегі нетмет лақтыр жүріп кошелегін алып алады ғой енді, кешіріңіздер әрине. Сонда еді, бірақ бәрін түгелдей әдей тіркеліп, контакте тауып, мына баланы танисыңдар ма деп. Солай, иә. Сонда мен ойлаймын, ол балаңның алдынан жақсы адам шықса, балаңа біреу жақсылық жасаса, сол жақсылықтың қайтқан. Ол маған қайтуы керек те емес, шарт те емес. Керемет, енді пікіріңізді білдік. Осы орайда бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Осы тақырып шеңберінде ойымен бөлісемін дейді. Тыңдап тұрмыз, сәлеметсіз бе, қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Қайырлы таң, тыңдап тұрмыз. Иә, айта беріңіз. Сәлеметсіздер. Бүгін Меруерт қызыңызды көргенімізге қуаныштымыз, әндерін сүйіп тыңдаймыз. Бүгінгі тақырыпқа айтарым, менің жиен қарындасым 80 жылдары студент болғанда біз көмектесетінбіз ауылдан ылғи да тамақпен, ақшамен. Соны ылғи айтып отырады, мен қысылам, жоқ, рахмет деп. Ал қазақ айтады ғой, бір қолың берген екінші қолың бермесін деп. Бір жағынан жақсылығыңды айтып отырғанда жақсы кішкене ішіңнен жылы қабылдайды екенсің. А кейбіреулер бергенін айтып отырады, сол кезде жаныңа кішкене батады, ол дұрыс емес. Сондықтан жақсылық жасасаңыз, өзіңе қайтсын, қайтпасын, жақсылық жасай беріңіздер.
Алладан айтат, адамнан айтпаса. Бақытты болыңдар жастар. Аумин, айтқан кезін дұрыс айтасыз. Енді әжеміз жақсы айтты, бір қолмен бергенде екінші қолын көрмейсің деп айтып жатады. Осы принципті Меруерт ханымды ұстанатын көрінеді. Керемет, енді сұхбатымызды жалғастырайық. Жаңғы ән ештеңе етпейді, мотивациялық бір ән. Жігерлендіретін ән ғой? Енді білмеймін, жігерлендіре ме, жігерлендірмей ме. Бұл Меруерт ханым халықтың пікірі жазып, пікірлерін білдірді. Енді бұл әнге бейнебаян түсіру жоспарда бар ма? Себебі көрерменге ұнап жатыр. Біз Құдай қаласа бейнебаян түсірейік деп, өзім ойлаған ғой, баламды түсірейші деп басты рөлде. Сөйтсем балам көнбейді. Неге? Балам көнбейді, балам танымал болғысы келмейді. Әлі де бізде сценарий бәрі дайын тұрса да, ең басты кейіпкер көнбей жатқандықтан біз отырмыз, соны білмейміз. Кейінге әзірге шегерлеп жатыр ғой. Иә, не істейміз. Бәлкім ұлыңызға қазір тікелей эфирде қолқа саламыз, шықшы, түш, клип шықсын деп, иә? Балаңыз қазір бізде. Нұрғиса, Нұрғиса. Нұрғиса. Бауырым. Өтінем бізге. Иә, өтінем. Анан қазір бізде тікелей эфирде қонақта Меруерт ханымның клипін, бейнебаянын біз көргіміз келеді. Нұрғиса, сенен үлкен өтініш, бұл клипке түсіп берші. Өтінеміз. Өтінеміз. Осы үзіндіні көрсетіп, балаңызға мүмкін көндіресіз. Негізі балам танымал болуға тырыспайды, сол үшін бәлкім сонымен байланыстым екен. Бірақ әлі де енді көніп қалар. Нұрғиса бізді көрсе көніп қалар. Меруерт ханым, енді бізге хабарласқан кезекті көрерменіміз бар. Қоңырауын қабылдайық, желіге қосайық. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз. Қайырлы таң, саламатсыздар ма? Меруерт сіңлімізге творчестволық табыс тілеймін. Әрдайым сұхбаттарын сүйіп тыңдаймын. Қызылорда қаласынан апай, сіз жаңағы баламыз Европада жүр дейді, екеуіңіздің қандай қарым қатынаста екеніңізді барлық сұхбаттарыңыздан мен жақсы тыңдаймын. Берген жастарға берген ақыл кеңесіңіз барлығы менің көңілімнен шығады. Өміріңіз мен сізден үлкен болғанда мотивация, сізге творчестволық табыс тілеймін. Балаңыз үлкен азамат болып өсіп, сізді немерелермен, адал келінмен қуанта берсін. Осылай жарқырап, жайнап, экраннан алыстамай, сахнадан алыстамай, біздерді, халықты қуантып жүре беріңіз. Табыс тілеймін. Браво! Мұна тілекке қошемет ұру керек. Қызылордадан хабарласып тұрсыз. Рахмет сізге, рахмет, рахмет. Қымбатты көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Меруерт Түсіпбаева тілеге тиек етіп отырған дәл осы әннің тұсаукесер сәтіне де аз-маз уақыт қалды. Арнадан алыстамаңыз. Бірер сәттен кейін әннің тұсауын бірге кесеміз. Ал әзірге үзіліс. Күнді шыққанна, түктеме жауратса келіп ақпанна, түктеме шайқалып шайын түгілсе, ештен етпейді. Түктемес біреулер қақса қолыңды, түктемес біреулер жапса жолыңды, түктеме сүрініп қап жылатсаң, ештен етпейді. Yeah.
жауапсыз болса сезімім. Бұл көктемін сені тастап кетпейді. Бұл күніне ештеңе де жетпейді. Абайсызда көңіліңді кір шалса ештеңе де жетпейді. Ештеңе де жетпейді. Браво!